Әйгілі ауылдық хиттің орындаушысы мен авторы Қуат Құдайқұлов той-тойлап келген жұртшылықтың көңілін бір көтеріп тастады. Жиналған халық осылай ән айтып, билеп, мәресәре болды. Солнечный кентінің мерейтойын тойлауға арналған концерттік бағдарламада бірыңғай хит әндер орындалып жатыр. Тіпті Өзбекстаннан арнайы қонақ та келіпті. Бұл менің туған өлкем, осы жерді жақсы көремін. Және осы кенттің тұрғындары жақсы өмір сүрулері үшін бар жағдайды жасауға тырысамын. Әріптестерімді, тұрғындарды барлығын осы мерейлі күнменен құттықтаймын. 30 жыл әрине бұл дата аздық еткенімен, осындай бейбіт өмірде, осындай мерейлі күнге жеткенімізге қуанамын. Тек жақсылық тілеймін. Мерекелі, берекелі күндер көп болғай. Әрине, ресми бөлімнен ауытқып кету мүмкін болмады. Мерейтойға екібастұздан шенеуніктер мен еңбек ардагерлері арнайы құттықтай барды. Олардың барлығы кенттің құрылуымен әлемге әйгілі МАЭС 2 станциясы жайлы етене таныс. Алғаш боп құттықтағандардың бірі Екібастұз қаласының әкімі Қайрат Кемішотұлы Нүкенов болды. Салтанатты шара дәстүрлі түрде марапаттармен жалғасты. Қала әкімінің құрмет грамотасы Солнечный кентінің дамуына адал еңбегімен ерекшеленген белсенді тұрғындарға үлестірілді. Жұмажан Жұмаханович Ашимханов Абай атындағы нөмір 28-ші жалпы орта білім беру мектебінің бастапқы әскери дайындық және дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Мухутинову Валентину Владимировну, начальник отделения связи номер 16, поселка Солнечный, АО «Казпочта». Методисту Дома культуры МакПау. Осы уақытта сахна маңындағы жақын жерде спорттық жарыстар жүріп жатты. 13 ауылдық округтер спартакиаданың біріншілігі үшін алдарына жан салмады. Волейбол, футбол, шахмат, тоғызқұмалақ, арқан тарту және тағы да басқа ойын түрлері бәрі осы жерде. Спортшыларға бәйгеге тігілген 2 миллион теңге ұтыс ынталандыра түсті. Алайда ұтысқа бір қадам жақын Шідерті мен Ақкөл екінші мен үшінші орындарды өзара бөлісті. Ал жарыстардың ең үздігі, нағыз жеңімпаздары, мерейтой иелері Солнечный кент атанды. Әрине, мұндай мерейлі күнде олар жеңіліс табуға еш құқылары жоқ еді.